Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін сіздермен бірге осындай дәмді ірімшікпен корндог дайындайтын боламыз. Тек қана шұжықпен дайындайтын болсаңыздар, онда формасын жақсы сақтап әдемі болып шығады. Онда ірімшіктер кейбір жерлері еріп, осылай қоңырқай болған. Бірақ дәмі деген өте керемет. Балдар бірден тауысып жеп қойды. Жасалуы да өте оңай. Бір жұмыртқаға біраз қасық толтырмай қантымызды салып, жарты шай қасық тұз, барлығын араластырамыз. Қант және де тұз барынша жақсы араласса болды. 70 мг сүт құямыз. Және 130 грамм ұн салып, біркелкі болғанша араластырамыз. Қоймалы жылын осындай панкейктің қамыры сияқты болып шығады. Егер сұйық болып жатса, тағы да ұн қоссаңыздар болады. Ешқандай іртік қалмайтындай жақсылап араластырамыз. Осындай арнайы ұшпашкілерге қалауыңызға қарай осылай тізіп шығамыз. Барлығын осылай дайындап аламыз бірінші. Енді отқа майымызды қыздырамыз. Кілярымызды өзімізге ыңғайлы ыдысқа құйып аламыз. Ірімшік пен шұжықтарымызды осы кілярға батырып, майда жақсылап қуырып аламыз. Стаканымызға толық батпай тұр. Қасықтың көмегімен барлық жеріне кіляр жақтым. Негізі осы бір батыр болатын ыңғайлы ыдысқа салсаңыздар болады. Қызып тұрған майымызға сыртқы қабаты піскенше осылай айналдырып тұрамыз. Сөйтіп барлығын пісіріп аламыз. Шынымен өте дәмді болады. Балдар сүйсініп бірден жеп қойды. Жасап көріңіздер. Сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Тек қана шұжықпен жасап көріңіздер. Каналымда тек қана шұжықпен жасаған осы корндогтардың рецепті бар. Описанияның астына ссылкасын тастап кететін боламын. Аз болсын.